Алматыда балабақшада қатарластарынан таяқ жеген баланың әкесі барлық мән-жайды өз айтып берді. Бауыр еті баласын сабап жатқанын көріп жыларман болған жігіт ағасы бір топ баланы тәрбиеші арандатқан деп топшылайды. Өйткені қуып жүріп ұрған ұл-қыздардың өздері түгел тәптіштеп тұрып жайып салған. Қазір осы келеңсіз жайтқа жол берген нөмірі 58-ші балабақшаның меңгерушісі мен тәрбиешісі жұмысынан босатылды. Ал 4 жастағы Абылай психологтың көмегіне зәру. Тілшіміз Сымбат Қалымбекұлы зардап шеккен баланың әкесімен тілдесіп қайтқан еді. Амангелді Әскенов балабақшада қатарластарынан оңбай таяқ жеген баланың әкесі. Ол тұңғышы көгала қойдай болып үйге келгенде бірден мектепке дейінгі мекемеге барып, бейнебақылау камерасын көтерткен. Ең сорақысы балалардың бірі қалмай олын қуып жүріп ұрғанын балабақша ұжымы біле тұра ешкімге тіс жармауға тырысты дейді жігіт ағасы. Мен шын айтайын, ол шок. Он былай көзге жас алмай айта алмайсың. Ол көрген адамның өзі жылайды. Өзіңіз барып бейне камераны көтермесеңіз, олар айтушы мет қалай өлесіз? Жоқ, айтпайтын енді. Ол 100%. Себеп айтатын адам сол баланы алып кетуге келген кезде айтады. Сол күні осындай оқиға болды деп бізге айтатын еді. Оны садиктің бәрі білді. Ондай шум болған. Апайдың өзі балаларды жіберіп жатқан үйіне дейді. Мен балаларды жаңа екінші тарын түсіріп табыстап беру керекпін дегендей, бірақ енді оның бәрі өтірік. По факту, елдің айтуы бойынша ол кісі вообще собранияда отырған адам. Таста кетті. Балаларды тастап кеткен. Амангелді кішкентай балаларды ондай қатыгездікке ешқандай ата-ана үйретпейтініне сенімді. Сондықтан ол ұл-қыздарды тәрбиеші арандатқан деп топшылайды. Бұл болжамды жабылып кеткен топтағы бүлдіршіндер де растапты. Біз бірекшеуінен жаңа сұрадық, енді оны ұрысып нетпей-ақ, сонда мұғалімдер бәрі болды. Қандай себеп болды дегенде, бізге апай айтты, керек, Абылай тұрса осындай дегенде, ұрыңдар дегенде. Кішкентай бала не ол, губка сияқты, айтқанды істейді. Даже бала дұрыс тәрбие көрмейді дегеннің өзінде, соншалықты бала бір жерден бір ойдан шыға қоймас. Бәрі жабылып, ұрып деген ол, бәрі бір жерден шықпайды. Мен балаларды кінәлей алмаймын. Себебі, ешқандай баладан мен ондайды күтпеймін, ешқандай ата-анадан күтпеймін. Что барып, сен біреудің баласын өстіп ұрып, жабылыңдар деп ондайды. Ешқандай ата-ана жасайды деп ойламаймын мен. Айта кетейік, күні кеше әлеуметтік желіге таралып кеткен видеодан жалғыз баланы ұлы да қызы да жабылып, аяусыз төпелеп жүргенін байқауға болады. Соққылардан бала арлы-берлі қашып, бір кезде жерге құлайды. Соның өзінде бірі бастан, екіншісі ішінен теуіп жатыр. Бұл бөлмеде не тәрбиеші, не бала күтуші көрінбейді. Осы жайттан зардап шеккен 4 жастағы Абылай қазір психологтың көмегіне зәру дейді жыларман болған әкесі. Бала шошынықпаған, кәдімгідей қорқады, барғысы келмейді садиққа. Соны енді бізге де бір жұмыс жасау керек, сол психологтармен, нелермен енді. Психологтарды енді өздері беру керек бізге, олардың міндеті деп санаймын мен. Себебі солардың жаңағы образованияның арқасында бала сондайға ұшырап отыр. Жауапты адам болу керек. Мен қайдан білемін ертең баланың дұрыс болады, дұрыс болмайтынын. Мен бұндайға дейін барады, әлде біздің өмірімізде осындайды көреміз деген менде ойым бар. Көпшіліктің талқысына түскен бейне кадрлерден кейін білім басқармасы қызметтік тексеріс жүргізіп, нөмірі 58-ші мемлекеттік балабақшаның меңгерушісі мен балаларды қараусыз қалдырып кеткен тәрбиеші жұмысынан босатылды. Сондай-ақ мектепке дейінгі тәрбие және оқыту бөлімінің және Әуезов ауданының білім бөлімі басшысына тәртіптік жаза қолданылған. Бірақ ұлымның жүйкесі зақымданды деп сырпыр болған Амангелді Әскенов полицияға арыз жазған. Ол кінәлілер заң алдында жауап бермейінше соңына дейін күресемін деп отыр. Сымбат Ғалымбекұлы, Алмас Нұрдос, КТК, Алматы.